Қазақ боксы күйреді ме? Бізді дәл қазір кім құтқарады? Бірге жауап іздеп көрейік. Ең бірінші 51 килограмм салмақ дәрежесіне тоқталайық. Бұл жерде Сәкен Бибосынов біздің үмітімізді ақтай алмады. Неге? Себебі ең көп жанкүйері бар боксшы кім десе дәл осы Сәкенді айтуға болады. Неге? Себебі кезінде 2023 жылы Ташкентте әлем чемпионаты өткен болатын. Сол жерде 48 килограммда Санжар Ташкенбай топ жарды. Және осы үшінде 51 килограмм салмақ біз үшін бір таласқа, тартысқа толы болды. Соның арқасында Сәкен Бибосыновтың да танымалдылығы артты. Халықтың пікірі екіге бөлінді. Санжарды жеңіп қойса да, әлі де Санжар Олимпиадаға бару керек дегендер табылды, бірақ оған қарамастан Сәкен Бибосынов барды. Және де білмеймін, оған дейін болжам жасаған кезінде де мен Сәкенді жеңімпаз ретінде көре алмадым, өкінішке орай. Бірақ тәтті тілек болды, іште арман болды. Кезіндегі Серік Сәпиевтің жолы берілсе екен дедік. Неге? Себебі Серік Сәпиев 2008 жылы Қытайда қол алса, 2012 жылы алтын алған болатын Лондонда. Дәл сондай жеңіс қайталанса екен деген тәтті тілек болды, бірақ өкінішке орай Сәкен жеңілді. Енді бұл әділ шешім деп ойлаймын. Өз басым Хасанбойдан таза ұтылмаса да тең дәрежеде болды жекпе-жек. Бұл жерде енді Олимпиада, сондықтан басымдықты көрсету керек. Егер осы бір басымдылықты екінші, үшінші раундтарда көрсете алғанда, Сәкеннің жеңісі айқын болар еді. Негізі мен келсем, Хасанбой үшін ең қиын жекпе-жек осы дәл Сәкен. Жалпы Хасанбойдан басқа боксшылардың барлығында Сәкен негізі ұтып алар еді. Бірақ өкінішке орай ол Хасанбоймен 1-4 ойындарына кездесті. Сондықтан Сәкенге енді алдағы уақытта менің жеке ойым және халық та осыны қолдайды деп ойлаймын. Жалпы Сәкен кәсіпқой боксқа кету керек, немесе салмағын жоғары көтеріп, Махмұтпен төмен қарай түсу керек. 57 килограмм дәл маған қатты бір өкіндірген сәттердің бірі. Себебі мен жалпы болжамды айтып өтейінші. Олимпиадаға дейін болжам жасадым. Енді оны еш жерге жариялаған жоқпын. Іштей болжам былай болды. Біз кем дегенде бір алтын аламыз, және оны бір Махмұт Сабырхан алады деп ойладым. Және Асланбек алуда мүмкін деген ой болды. Және Қоңқабаев бір финал қола немесе күміс алу мүмкін деген ой болды. Және Айбектің, Нұрбектің немесе бір Мұхаммед Сабырдың біреуінің бір жеребесі оңынан түсіп, полуфиналға, финалға дейін барады деген ойым болған. Осындай болжам болған, бірақ дәл осы Махмұт Сабырханға қатты жанкүйер болғандықтан да шығар. Бірінші жекпе-жегінен кейін менің енді жүрегім жарылып кететіндей болды. Күні бойы, тіпті ертесіне де көңіл күйім болған жоқ. Не үшін? Себебі Махмұт Сабырханға шынымен де қазір қоғамда айтылып жатқан пікірлерге мен толықтай келсем, кезінде обал жасады негізі. Бұл жекпе-жекте жеңілді, оны жеңді деп ешқандай ақтап алғым келмейді. Бірақ Сабырхан Махмұт өзі бойы кішкентай, өзінің табиғаты оның жылдамдық, өзінің табиғаты алдау, өзінің табиғаты мінезді боксшы, өзінің табиғатында қатты ұратындай соққысы жоқ, бірақ очкоға өте жақсы ойнай алады. Кезіндегі Ломаченко. Не үшін оны қазақтың Ломаченкосы деп атайды? Себебі ол очкоға жақсы ойнайды. Сол үшін де оны біз 2 дүркін Олимпиада чемпионы болады деп күттік. Жасы өте жас, қазір 2001 жылғы, 23 жаста. Осындай жас жігітті, жас талантты, кезінде 19 жасында әлем чемпионатында күміс алды. Сол кездің өзінде алтын алатын жағдайда тұрған тұғын. Яғни Қазақстанның рекорды болатын еді. 19 жасында әлем чемпионы болып. Бірақ 21 жасында бұйырды. 21 жасында әлем чемпионы болды. Енді осындай үлкен жетістігі бар жігітті не үшін 57-ге көтергенін мен де түсіне алмадым. 51 мен 54-тің айырмашылығы көп білінбеуі мүмкін. Енді кезінде 52 деген салмақ болды. 52 мен 54-тің арасы қатты білінбейді. Бірақ 54-тен 57-ге қарай секірту ол енді. Өзі айтады, мен 60-қа дейін салмағымды көтердім, сосын кейін қайтадан түсірдім, әдейі іріленіп барып түсу үшін деген сияқты тактикаларды қолданған, бірақ оның бәрі амалсыз болды. Сол үшін де ішім, жаным ашып кетті. Дәл осындай талантты тұншықтырып алғандығымызға қатты ренішті болдым. Кезінде Сәкен Бибосыновпен 3 рет жекпе-жек өткізген, 3-інде де жеңген. 3-інде де YouTube-тан қарасаңыздар болады. 2-інде жеңісті Махмұт Сабырханға берген, 1-інде Сәкенге берген. Бірақ ол сәтте де мен ойлаймын, Махмұт Сабырханның жеңісі болды ол жерден. Әлемге ұнады ғой, әлемге ұнады, оның стилі ұнады. Дәл осындай жарқын манерде әлемге бұл ұнады. Сол үшін де фавориттердің қатарында болды. Халоковқа, қазір чемпион болған Халоковпен дәрежесі бірдей, екеуі бірдей алтын. Кім алтын алса, осы екеуге қалады, басқа ешкім ала алмайды деген пікір білдірген болады. Яғни қайсысы осы 1-4-те кім ұтса сол болды, чемпион болады. Оның ешкімнің ешқандай таласы жоқ деген болады.
Бірақ өкінішке орай біздің дайындық барысында қателіктерден немесе басқа да қателіктерден шаршап қалды. Бірінші раундта бермегеніне ашуланды. Ал білесіздер, ол мінезді спортшылар бір ашуланса, келесі раундтарда төбелесе алмай қалады, өкінішке орай. Сондықтан Сабырханды дәл осы жекпе-жек үшін мен қатты жазғырғым да келмейді. Бұл жерде Сабырханды мен ақтап алғым келеді барынша. Өкінішті, бірақ мен ойлаймын, енді Сабырхан Махмұт дәл осымен кәсіпқой боксқа кетсе де жұлдызы жарқырайтын, 50-0 деген рекордтар қоя алатын мықты спортшыларымыздың, мықты талантты спортшыларымыздың бірі екендігіне мен кәміл сенімдемін. Мұхаммед Сабыр Базарбайұлы. Енді менің көңілімді көтерді бұл жігіт. Не үшін? Себебі өте жас, біріншіден ең соңғы болып лицензия алды, ешкім үміт күткен жоқ. Бұлай көп нагрузкада болған жоқ деп ойлаймын. Енді халықтың үміті, бізде енді халық көбінесе жанкүйерлер, көбінесе енді сіздер түсінбеулеріңіз мүмкін, кейбір жанкүйерлер атака жасайды, кәдімгідей, мысалы шабуыл жасайды, комментарийіне, дайректіне жазады. Оны оқымайды деп ойлайсыздар ма? Оқиды. Спортшылар ол блогер емес қой, 1,5 миллион подписчигі бар, оның бір определенный аудиториясы болғаннан кейін тыңдайды, көреді, оқиды, естиді. Бокс осындай пабликтерге шығып жатқан ақпараттардың бәрін көреді. Ол жерде біз барлық боксшыларды кінәлай берсек, олар кейіннен сақтары сынып қалуы мүмкін. Сол үшін де Мұхаммед Сабырдың бір жүгі жеңілдеу болды деп ойлаймын. Екі жекпе-жекте жақсы ұтып алды. Бірақ бұл жерде де бір 100%-ық сеніммен отырған жоқ, біз лотерея сияқты бір кішкене жанкүйер болып давай деп сөйтіп отырдық. Бірақ алдағы уақытта 100%-ық жеңістерге жете алады деп ойлаймын бұл жігітті. Үшінші соңғы ұтылған жекпе-жегінде де негізі толық 100% жеңген жоқ. Бұл жерде де 50-50-ге келетін жар. Енді қабаған жарды дегеніміз болмаса, бірақ бұлай шындап баға беретін болсақ, онда бұл жігітте бір қатты бұрмалау болды деп айтуға келмейді. Айқын басымдылық болса, негізі алуға болатын еді, менің ойымша. Сондықтан бұл жігітке де алдағы уақытта сәттілік. Бұл жігіт енді ұлттық құрамада қалса болады, себебі 63,5 килограммда дәл қазір бұл жігітті жеңе алатын, бұл жігіттен мықты мінезі, бұл жігіттен аш жігіт көріп тұрған жоқ. Қазақтың салмағы 71 килограмм жайлы айтайық. Бұл Токио ойындарынан кейін қазақтың салмағы емес. Бірақ кезінде қазақтың салмағы болды. 2000 жылы Ермахан Ибрагимов чемпион болды. 2004 жылы Бақтияр Артаев чемпион болды. 2008 жылы Бақытсар Серікбаев чемпион болды. 2012 жылы Серік Сәпиев, 2016 жылы Данияр Елеусінов чемпион болған болатын. Осы бір алтындарды сағынамыз, осы бір алтындар қайта келсе екен дейміз. Кезінде Абылайхан Жүсіпов бірінші нөмірде жүрген кезде, Абылайхан Жүсіптен екінші нөмірде қалып кете беретін осы Асламбек Шымбергенов. Сол кезде негізі көбісі Асламбек мықты, Асламбекті үлкен додаларға бару керек, ол сол жақта топ жаралады деп айтатын. Бірақ өкінішке орай жасы да бәрі келді деп ойлаймын. Оның үстіне ИБА ұйымдастырған осы Астанадағы чемпионат бар. Сол чемпионатта нокаут алғаннан кейін Асламбекке енді спортты қойған дұрыс шығар. Енді көп пікірлер болды, Данияр Елеусінов бару керек еді деген. Негізі бұл пікірмен мен де келсем, бірақ өкінішке орай бұл пікір соңына қарай, Олимпиаданың ең соңғы лицензиялық турнирдің ең соңына қарай айтыла бастады. Оған дейін егер бір жыл уақыт бұрын осындай жоспар болған кезде, стратегиялық жоспар болған кезде, бәлкім бізден де Олимпиаданың 2 дүркін чемпионы шығуы мүмкін еді. Данияр Елеусінов сондай чемпион бола алатын жігіт еді. Негізі әлі де мен ойлаймын 2028 жылға да Данияр Елеусінов барса болады, қазірден бастап дайындық жүргізсе болады деген пікірім бар. Оның үстіне Абылайхан Жүсіпов та қайтадан келді, ол да осы бір салмақта үлкен бәсеке тудыратыны сөзсіз. 80 килограмм салмақ, бұны енді бастан айтқанбыз, жеребе оңай түсті. Бірақ енді құнсыздандырғымыз келмейді негізі. Нұрбектің өзі жалғыз финалға дейін жетті. Жекпе-жектерін көрдіңіздер, нағыз мінезбен соңына дейін төбелесті. Қу бокстасты, алдыңғы шығарылымдарда айттық. Дәл сондай бір темппен, әдемі темппен негізі Олимпиаданы аяқтады Нұрбек. Сол үшін де үлкен рахмет. Енді хижняк ол хижняк шынымен де. Украинаға да алтын керек. Басқа мүлдем алтын жоқ оларда. Оларда қиналып тұр. Біз де қиналып тұрмыз. Сонымен екі жақ төбелесті, шынымен мықты жеңіске жетті деп ойлаймын. Және тәжірибе де бұл жерде орасан көмегін тигізді хижняктан. Себебі кезінде Олимпиаданың күміс жүлдегері болған. Енді дәл сол хижняктың жолы Нұрбек Оралбайға бұйырсын. 2028-де құдай қаласа 80 килограмм салмақта Нұрбек Оралбай Олимпиада чемпионы бола берсін. Нұрбек Оралбай енді ұлттық құрамада ары қарай қала бергенін қалаймын негізі. Себебі біріншіден жол болғыш, екіншіден қу боксшылардың бірі ғой негізі.
Бұл енді бір негізгі критерийлер емес, негізі бұлай бағалау қиын, бірақ жанкүйер ретіндегі бағам ғой мен. Осылай бағаласақ та бір жақсы шығар. Оның бір физикасын, оның бір дайындықтарын бәрін айтқаннан бөлек, осы бір критерийлерді негізгі критерийге кіру керек деп есептеймін өзім. Себебі спортшының жолының болғыштығы, чемпиондық менталитетінің болуы ол да өте маңызды негізі. Сондықтан дәл Нұрбекте бұл чемпиондық менталитет бар деп есептеймін. Сондықтан Нұрбек Оралбайға сәттілік алдағы жекпе-жектерге. 92 килограмм. Жалпы біз ауыр салмақта өзі чемпион болмадық. Ауыр салмақ біз үшін біздің салмақ емес секілді болып көрінді негізі. Негізі өзбектер әдемі чемпион болды, көрдіңіздер ме? 51-57 және ортада бір салмақта статта 71, тағы бір салмақта статта 92-92+. Әдемі да, орта салмақта бар, кішкентай салмақта бар, ауыр салмақта бар, бәрі бар. Күшті бір тандем болды, әдемі дайындалып келген. Сәттілікте, бақта, бапта бәрі кезікті ғой негізі өзбек құрамасына. Енді Айбек жайлы не айтуға болады? Дәл сол жекпе-жекте мен ойлаймын Айбек жеңіске жетті негізі. 50%-дан сәл үлкенірек басымдық болды. Бірақ сол бірінші, екінші раундтарда көбірек, қазіргіден де көбірек жұмыс жасаған кезде, сол раундтар бізге көбірек басымдық берген кезде, ұпай берген кезде, онда біз жеңісті жұлып алатын едік. Үшінші раунд енді дәл солай бокстасса да, бір-екі солай жоғарырақ бокстасу керек еді, жоғары темпте. Бірақ Нұрбек Оралбай секілді Айбектің де жолы болғыш, спорттық менталитеті, чемпиондық менталитеті бар деп сенемін. Алдағы уақытта жеңістерге жетеді деп ойлаймын. Жастар арасында олимпиада чемпионы Айбек Оралбай. Сондықтан 2028-де әлі де олимпиаданы бағындырады, әлі де 2 рет, 3 рет әлем чемпионы болады деп мен өз басым сенемін. Одан бөлек бұл жерде де енді конкуренция бар. Айбек үшін де қиын. Қазақстанның өзінен шығу үшін Сағынбек Тоғанбай бар. Сағынбек Тоғанбайдың өзі білесіздер, бір адамды ұрған кезде тонна ұрады және қатты тұрады. Сондықтан екі жігітке де сәттілік, екі жігітте Қазақстанның мүддесі үшін Қазақстанның жеңісті жолын ары қарай жалғайды деп сенемін өз басым. 92+ килограмм салмақ. Енді дәл бұл жерде де өкініш көп. Себебі қазақтан жалпы ірі денелі, бой 2 метр, құлашы 2-10, ондай шығатын спортшылар жоқ қой, жоқ. Не үшін жоқ екенін түсінбеймін. Сол үшін де Қамшыбек шығып жатыр. Амал жоқ шығып жатыр. Қамшыбек кішкентай, ол бойы да кішкентай, денесі де кішкентай, қолы да кішкентай, стилі де кішкентай, ең бастысы жүрегі де кішкентай. Енді артық айтсам айбетпеңіздер. Себебі чемпиондық менталитет ол мүлдем басқа деңгей болады. Мысалы, оны мен қалай байқаймын? Осыны айтып өтейінші. Мысалы, Токио олимпиадасында сұхбат алды Қоңқабаевтан. Сол кезде Қамшыбек Қоңқабаевтан Жалолов осы жолы финалда кездесер, қарсыласыңыз болуы мүмкін, қиынға соға ма деді. Сол кезде ол Жалолов жайлы ештеңе айтқан жоқ. Ол былай айтты. Неге барлықтарыңыз Жалоловты айта бересіздер? Жалоловқа дейін әлі қанша соперник бар деді. Яғни уже ментально, мимен уже оған дейінгі соперниктерден сынып тұрды, түсінесіздер ме? Оған дейін бұл олимпиада, бұл жерге бәрі дайындалып келеді. Бұл жер сұмдық, ойбай деп андай қатты бір әупірімдеп бір сұмдық қылып жіберген да олимпиаданы. Жалоловты жеңеміз құдай қаласа, өзі оған құрған тактикамыз бар деген сенімді жауап. Тіпті сөздің өзінен ондай сенімді жауап көре алмадық. Сондықтан да мен ойлаймын, енді әлі күнге дейін ол ешқандай жерде чемпион емес, әлемде чемпион емес, олимпиадада чемпион емес, барлық жерде күміс қола алып жүр. Енді осы бір менталитет жетіспей жатыр деп ойлаймын жалпы Қамшыбекке. Осы бір менталитетті туралап кәсіпқой боксқа кеткені дұрыс шығар енді. Орнында жастар табылады деп ойлаймын. Ірі денелі, Жалоловта кезінде, кішкентай кезінде қатты күшті болмаған, бірақ уақыт өте келе күшейген. Сол секілді ең бастысы ірі және икемдірек болса, сондай бір жас 13-14 жасар жігіттерді қазірден бастап дайындау керек шығар ауыр салмаққа. Сол кезде біздің де ауыр салмақтан мықты алып батырлар шығатынына мен кәміл сендім. Ең қатты бір обидно болған жерлерді айтайықшы. Ол Мырзағали ағай. 2012 жылы чемпион болдық Мырзағали ағаймен бірге. 2016 жылы чемпион болдық. Токиоға барған кезде басқа тренер болды. Сол кезде бәріміз айттық, Мырзағалиді қайтару керек, ол мықты ағай деп. Бірақ көрдіңіздер, Мырзағали ағайдың өзінің шамасы ештеңеге жетпеді. Мырзағали ағайдың өзінің құрған тактикалардың бәрі ескіріп қалған. Сондықтан мен ойлаймын, бір адам 2 рет олимпиадаға бару керек шығар кем дегенде. Сонымен бас бапкерлікті тоқтату керек шығар. Одан кейін барып келесі 4 жылдықтарда
басқа адам басқарғаны дұрыс шығар. Және тақалған кезде, жақындаған кезде бір қоя салу дегенді де қою керек шығар. Бұл да бір өз жемісін беріп жатыр. Кері жемісін беріп жатыр. Сондықтан да Мырзағали ағайды енді кінәлау әрине кінәлағым келмейді, бірақ тактика ескірді біріншіден. Екіншіден, Мырзағали ағайдың өзінде күш қуат баяғыдай емес. Тренердің өзінде күш қуат көп болмағаннан кейін спортшыларда да дәл сондай оған деген, бас бапкерге деген құрмет азая береді деп есептеймін. Ал құрмет азайғаннан кейін ол жерде ұтылатын кім? Әрине спортшы, әрине ел. Өкінішті барлығы. Мырзағали ағайды шынымен жақсы көретінмін. Әлі де жақсы көремін. Бірақ өкінішке орай Мырзағали ағайдың да дәуірі бітті. Кеше біреу комментарий жазып жүріп, Мырзағали ағайдың кімісің деп шын. Ешкім емеспін, мүлдем қатысым жоқ. Бірақ Мырзағали ағайдың жақсы көремін. Кезіндегі еңбектерінің бәрін бағалаймын. Қаншама әлем чемпионаттары, Азия чемпионаттарында жүлде алып келдік. Өздеріңіз білесіздер, осы 2015 жылдардан бастап ИБА-ның президенті өзбек болғаннан кейін бізге көптеген қастандықтар жасалды. Біздің енді негізгі қарсыластарымыз өзі өзбектер болғаннан кейін өзбектер үнемі алдыға шығып отырды. Біздің қанша таланттарымыз әлемдік додаларда шабылып қалып жатты былай келген кезде. Мысалы, кезінде бір Азия чемпионаты, Азия ойындары болды Дубайда. 5 алтын алып кетті Өзбекстан. Бұл кезде бір 8 салмақ болған, сол 8 салмақтың 5-еуінде өзбектер алды. Сол бір күштің арқасында да. Бізден де 5 адам шықты, бірақ 5-еуі де финалда ұтылып қалды. Оның 4-еуі өзбектен ұтылды мысалы. Оның барлығы бір үлкен саясат, оның барлығы осындай бір үлкен жауапкершіліктер, елдің айтып жатқан, мысалы, бізде бір граница өте кең да, мысалы, жамандау керек болса, өте полдың емес, жердің арғы бетіне өткізіп тұрып жамандаймыз. Біреуді мақтау керек болса, аспаннан арғы бетіне шығарып жіберіп тұрып мақтаймыз да. Сондықтан екеуінің арасы тым алшақ бізде. Жеңіске жеткен кезде бір қошеметімізді көрсетіп, жеңілсе қолдап жіберудің орнына оны одан бетер төмен қарай құлдыратамыз. Ал бірақ енді менің ойымша Мырзағали ағайдың уақыты келді. Осымен 20 жыл болды ғой, енді шамамен 16 жыл, 10 жылдан асты. Осындай үлкен додаларда жүр, осындай үлкен додаларда бас бапкер ретінде жүрді. Енді келесі олимпиадаларда жастарға орын беру керек деп ойлаймын. Бірақ құрметті жанкүйерлер, біз эмоцияға беріліп қазір Мұхит ағай болсын деп жатырмыз. Мұхит ағай не үшін болсын деп жатырмыз, себебі ол кісіде мінез бар деп жатырмыз. Ал бірақ ол кісінің дисциплинасын білмейміз, жеңімпаз менталитеті бар жоғын білмейміз, спортшыларға сөз өтетін өтпейтінін білмейміз, жоғары жақтағыларға сөз өтетін өтпейтінін білмейміз. Түсінесіздер ме? Но системаға кірген кезде ол да бәлкім дәл сондай адам болып қалатын шығар, оны да білмейміз да. Ол кісі де жай өзінің кішкентай шәкірттерін ғана тәрбиелеп, бір зданияның ішінде ғана жүрген адам. Ол мынандай үлкен объемды қамти ала ма, қамти алмай ма, көзінде оты бар балаларды көре ала ма, көре алмай ма, ондай қабілеттер қаншалықты екенін әлі біз білмейміз. Бақыт Сәрсекбаев болсын деп жатырмыз. Бақыт Сәрсекбаев та кезіндегі СССР-дің школасымен балаларды қинап, одан бетер қинап жіберуі мүмкін. Ол зорлық кетуі мүмкін балалар, одан бетер. Оны да біз білмейміз да. Жаңа дүние керек деген кезде ол жерде мүлдем жаңа адам болуы мүмкін да. Сондықтан біз эмоцияға беріліп, қазір сын айтқан екі адам ғой, енді қайта-қайта шығып жатқан Мұхит ағай мен Бақыт Сәрсекбаев. Екеуін бір өпірімдеп, ойбай, осылар мықты, осылар kesin бас бапкерлікке дей бергеннен ешқандай пайда жоқ. Бокс мамандары бар, соларға сенейік, ең бастысы біз қолдауымызды білдірейік, спортшыларға да, бокс мамандарына да, біздің ұлттық олимпиада комитетіне де қолдау білдірейік. Головкин де енді келді, оған да мүмкіндік берейік жұмыс жасауына. Осылардың барлығын жасап болғаннан кейін тағы да нәтиже болмай жатса, енді ол нәтижесі бірден көріне бастайды. Алда келесі жылы әлем чемпионаты, Азия ойындары, солардан ақ көріне бастайды. Құраманың өзгеруі, мамандардың өзгеруі, ол мамандардың шынайы жұмыс жасап жатқандығы, оның барлығы көріне бастайды. Бірден көріне бастайды. Оны ұзақ күтудің қажеті жоқ, нәтижесі бірден көріне бастайды. Ары кетсе бір жылдың ішінде біз нәтижесін көреміз. Ең бастысы сабырмен, тілеулес болып, қайтадан бокс мектебіміздің жандануын тілейікші болды. Ең басты мен сіздерден сұрайтыным осы. Ал енді сын пікірге байланысты. Мен қазір сынап жатырмын біреуді, біреуге жаңағы кеңесімді айтып жатырмын, сен кәсіпқойға кет деген сияқты. Осы кезде біреулер айтады енді. Барлық пікірлерде осы бір пікір бар. Сен өзің бокстасқансың ба, сен өзің бірінші барып олимпиадаға барып алтын алып кел деген сияқты әңгімелер айтылады да.
мен ойлаймын сын пікірді айтайық. Айтатын жер қазір негізі айтатындай болып тұр. Қолдайтынды кезіп қолдап әрі сынды пікір екеуін бірге беруге болады. Біз сын пікір айтқан кезде боқтап сен тұлғасына жаңағы ол ишак деген сияқты бір кетіп қаламыз да, олай емес. Сын пікір как положено сізге осылай жасаған дұрыс шығар бәлкім деген сияқты бір пікірлерімізді айтуымызға болатын шығар. Иә, мысалы оны олай болмайтын болса, онда ешкім көрмей ақ қойсын боксты. Егер ешкім сын айтпайтын болса, мысалы мен өзім олимпиада чемпионы болып келгеннен кейін ғана оларға сын айта алатын болсам, онда осы уақытқа дейінгі 7 әлем чемпионымыз бар. Біреу дүниеден өтті. Сол 6-ы ғана айтсын болды. Басқа ешкім айтпай ақ қойсын пікірді. Ешқайсымыз комментарий жазбайық онда, иә. Көрдіңіздер ме? Сондықтан ондай да пікірден аулақ болыңыздар. Мысалы, сен кімсің оған пікір айтатындай, сен кімсің деп комментарийда қырылып атасыздар да бір-бірлеріңізге. Керек емес, түсінесіз бе? Оның өзінің пікірі. Сіз де толерантты түрде, адекватно оған да құрметпен қараңыз, оның да несіне. Және өзіңіз бөлек комментарий жазыңыз, өзіңіздің ойыңызды ашып, сіздің де комментарийіңіз қаншама адамдарға қызық. Сізге де әйтеуір бір 4-5 қарсы пікірлер бар, сол бір-бірімен бүйтіп жауласып соғыса бергеннен ештеңе шықпайды. Бұл жерде пікірді айттық па, қолдадық, болды. Біреу қолдасын, біреу сынын айтсын, біреу жай ғана пікірін айтсын, біреу ештеңе айтпай ақ қойсын, біреу мән бермесін. Солай өседі, солай қоғам түзеледі. Енді біз біреуге ақыл айту үшін, сын айту үшін міндетті түрде пайғамбар болуымыз шарт емес қой, дұрыс па? Бола алмаймыз да ғой, біз бәріміз пендеміз. Біз өз ісімізде де бір сұмдық қатырып жатқан жоқпыз. Олар да өз ісінде солай ақсап жатыр. Болды. Сондықтан өзімізге қарайық, өзімізді түзейік. Сол арқылы бұл бокста бір күні түзеледі. Мен сендім. Жалпы бокс қана емес, жалпы спорт біздің Қазақстанда түзеледі. Мен соған кәміл сендім. Енді ең соңғы бір сұраққа жауап беріп өтейін. Біз бокс державасымыз ба өзі деген сұрақтар келіп жатыр. Бокс державасымыз біз. Сеніңіздер осыған. Не үшін? Себебі бокста қараңыздар, кеше олимпиададан 3 мемлекет алтын алды. Куба 1 алтын, Украина 1 алтын және Өзбекстан 5 алтын. Болды. Америка, Ұлыбритания, Жапония, тағы не бар? Украина болды, одан кейін Африка құрлықтарында мемлекеттер бар. Одан кейін Бразилия соңғы жылдар жақсы шығып жатқан тұғын. Одан кейін Қытай бар. Қанша мемлекеттер бар, бокс державасы саналады. Мексика бар мысалы. Олардың барлығының тек қана мақсаттары, приоритеттері басқаша болды. Сол үшін де олар осы кәсіпқой бокстың, жалпы әуесқой бокс, жалпы бокс әлемінде олар мықты держава. Қазақстан да держава. Не үшін? Тәуелсіздік алғанымызға 33 жыл ма? 33 жыл. Және осының ішінде біз 8 олимпиадаға қатысқанбыз. 7 алтын медаліміз бар, түсінесіздер ме? 7 алтын медаль. Ол деген сөз біздің держава екенімізді көрсетеді. Ал олимпиадаға мысалы Италия, кейбір мемлекеттер бар, Швейцария мысалы, қанша жылдан бері қатысып келе жатыр, бірақ әлі күнге дейін оларда алтын медаль жоқ. Түсінесіздер ме? Әлі күнге дейін жоқ. Осы уақытқа дейін қанша бокстан олимпиада болды? 1952 жылдан бері бокс болып жатыр ма? Содан бері қанша бокс болды, бірақ әлі алтын медалі жоқ мемлекеттер бар. Басқа спорттардан мықты, бірақ бокстан олар держава емес. Ал біз бокстан мықты державамыз, топ 10-ға оңай кіреміз деп смело айта берсек болады. Бүгінгі нәтижеге бүгін бізде алтын жоқ екен деп, бүгін біз осы олимпиадада 10-ші орын алдық екен деп, бүкіл әлемде біз жоқпыз, біздің бокс өлді, біздің боксты кім құтқарады, біз ойбай сорлы болып қалдық дей берудің де қажеті жоқ. Бізде 2 олимпиада өтті, соңғы 2 олимпиада сәтсіз өтіп жатыр, бірақ келесі олимпиадалардың сәтті өтетініне кәміл сенімдімін. Соған бірге жанкүйер болайық, тілекші болайық. Сіздермен бірге болған Өстемір Қыдыржатқанұлы. Пікір, ой пікір бүгінгі видео сіздерге ұнаса, достарыңызбен бөлісіп қойыңыздар, комментарий жазыңыздар, лайк басыңыздар.